Саламатсыздар ма? Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүние жүзінде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін. Жұма күні Украинаның парламентінде сөйлеп тұрған елдің премьер-министрі Арсений Яценюкті депутаттардың бірі мінберден күшпен көтеріп алып кетпек болды. Оның соңы жаппай төбелеске ұласты. Яценюкті кейбір депутаттар мен саясаткерлер жемқорлыққа қатысы бар деп айыптайды. Премьер оны жоққа шығарып, қажетті реформа жасау үшін өз рейтингінде құрбан ететінін айтады. Жұма күні парламент алдында сөйлеген Арсений Яценюк өзіне қарата айтылып жатқан жемқорлыққа қатысы бар деген сындарға жауап беріп тұрып, саясатқа өз рейтингімді өсіру үшін келгем жоқ. Қажетті реформаларды жасау арқылы тұтас Украинаның рейтингісін өсіруге келдім. Бұл қызметке жабысып тұрған ештеңем жоқ деді. Сол тұста Петр Порошенко блогына кіретін депутат Олег Барна мінберге жақындап Арсений Яценюкке бір шоқ гүл ұсынып, оған қол көтеріп, кейін күшпен көтеріп әкетпек болды. Қызметке жабысып отырмағанын айтқан премьер мінберге жабысып тұрып алды. Соңында тентек депутатты Яценюктің Халық Майданы партиясындағы әріптестері бөлек әкетіп сабай жөнелді. Оның соңы жаппай төбелеске ұласты. Бұл қылығынан соң фракциядан шығарылған депутат Олег Барна премьердің жемқорлық туралы айтылған сын ескертпеге цинизммен жауап берген үшін осындай амалсыз әрекет жасағанын айтты. Жұма күні Пәкістан Шахин 3 атты құрлықтан құрлыққа атылатын орта қашықтыққа арналған зымыранын сәтті түрде сынап көргенін хабарлады. Шахин 3 баллистикалық зымыраны ядролық немесе басқа да оқ тұмсықтарды 2750 шақырым қашық жерге жеткізе алады. Пәкістан қорғаныс министрлігі қару жүйесінің техникалық параметрлерін сынап көргендерін мәлімдеді. Әскерилер зымыранның Араб теңізіндегі нысанаға дәл тигенін айтады. Қорғаныс министрлігінің стратегиялық жоспарлау департаментінің директоры генерал-лейтенант Масхар Джамиль сынақты ұйымдастырған ғалымдар мен инженерлерді мақтап алды. Ол Пәкістанның аймақтағы тату көршілікке мүдделі екенін айта кетті. Пәкістан мен Үндістан зымырандарын кезек-кезек сынақтан өткізеді, бірақ бір-біріне алдын ала ескертіп отырады. 47 жылдан бері екі ел 3 мәрте соғысқан. Батыс елдерінің Ирактағы экстремистерді әуеден атқылап жатқан әскери коалициясы ислам мемлекетін қаржыландыруға қатысы бар 3 негізгі адамның көзін жойдық деп мәлімдеді. АҚШ-тың қорғаныс министрлігі ислам мемлекеті діни ультрарадикалдар тобына қаржы тартумен айналысатын 3 жетекші функционердің өткен апталардағы әуе шабуылдары кезінде қаза тапқандарын жариялады. Олар қазынашы Әбу Салах, тергеу мен ақша бопсалауға жауапты болған Әбу Мәриям және координатор Әбу Рахман әл-Туниси. Пентагон өкілі полковник Стив Уоррен ислам мемлекеті халифат құру мақсаты үшін стандарт әскер сияқты құрылған дейді. Аттар аталған үш содыр Даиштың қарамағындағы Ирак аудандарын бомбалау кезінде өлді деп қана айтылады. Стив Уорреннің сөзінше бұл үшеуінің өлгені содырлар тобын қаржыландыру ісіне қатты әсер етеді. Ол Ирак үкіметінің әскері Рамади маңында исламшыл содырларды тықсыра бастағанын айтты. Amnesty International ұйымы жұма күні жариялаған есепке сәйкес Сауд Арабиясы бастаған одақтастарының әуе күштері Йемендегі мектептерді біле тұра әдейі бомбалаған. Ұйым Сауд Арабиясының Йемендегі азаматтық соғысы кезінде біле тұра мектептерді бомбалап, халықаралық гуманитарлық заңды бұзды деп айыптады. Елдегі мыңдаған бала оқуға бара алмай қалған. Amnesty-дің мәлімдеуінше Сауд Арабиясы бастаған коалицияны АҚШ пен Ұлыбритания қаруландырып отыр. Есепте биылғы тамыз бен қазан айларының арасында 5 мәрте Йемендегі мектептер бомбаланып, 5 адам өліп, 14-і жараланған. Әуе шабуылдары балалар оқымайтын мезгілде жасалып, ғимараттар қатты бүлінген. Жергілікті мектептердің біріндегі директор орынбасары Жамал Сәлім Сүлеймен Афиал ақпарат құралдары Сауд Арабиясы қарулы хуситтерді бомбалап жатыр деп хабарлайтын шын мәнінде бұл маңайда қарулы шиит топтарының жоқ екенін айтады. Бомбалаудың кесірінен Йемендегі Хаджа, Ходейда және Сана провинцияларында 6,5 мың баланың оқуы тоқтаған. Белградтағы белсенді театр өкілдері қаланың ұмыт қалған және маргиналданған шағын этникалық топтарын көпшілікке кеңірек таныту үшін қоғамдық көліктерде түрлі қойылым жасап жүр. Дах театрының тасадағы қалатты қойылымы Белградтың екі этникалық ашылық тобы еврейлер мен сығандардың музыкасы мен биіне толы. Бұл екі топ екінші дүниежүзілік соғыс кезінде серб үкіметі неміс нацистермен одақтасқан кезде қатты зардап шеккен. Белградтағы 12 мың еврейдің сол кезде мыңнан астамы ғана тірі қалған. Қазір Сербияда жалпы саны 150 мың сыған тұрады, бірақ олардың көпшілігі жұмыссыз, емделетін және білім алатын жағдайлары жоқ. Дах театры осыған ұқсас спектакльдерді Еуропаның көптеген қалаларында қойып жүр. Бүгінгі халықаралық маңызды оқиғалардың бір парасы осындай болып шықты. Апта соңы баршаңызға жайлы өтсін. Тағы жүздескенше күн жақсы.